Ассалаумағалейкум баршаларыңызға. Жасанды интеллект маған арнап ән шығарыпты. Қазір бәріміз тыңдап көрейік. Мен әлі тыңдаған жоқпын, енді тыңдайын деп отырмын. Асылжан бауырым жанымда отыр. Менің реакциямды көрейін деп отыр енді. Ал кеттік. Дауысымен тербеткен талай жанды, ішіндегі әлсіздер естен таңды. Қою қоңыр жігердің әнін тыңда, атырмайсың, айтшы, сен қалай таңды. Жига, жига, Жига. Жига, жига. Ё, кайф қой. Сөзінде әнді жасанды интеллект шығарды мынаны. Жига, жига деп қайдан біліп тұр еді оны? Жига деп айтатынын. Енді ақылды, ақылды, бәрін біледі. Бүкіл ғаламторда не бар, соның бәрін қосады, иә. Егер де, достар, жаңағыдай жасанды интеллектпен осындай өздеріңіздің туыстарыңызға, достарыңызға, жаңағы туған күнге, иә, осындай бір көңілін қуанту үшін осындай бір қандай нәрсемен қуантамын бір деп ойлайтын болсаңыздар, осы жасанды интеллектпен ән шығарып берсеңіздер, мощный болады, аты жөнімен кәдімгідей. Сол үшін осы Асылжан бауырымыздың парақшасына тіркеліңіздер. Астында барлық жаңағы номердің барлығын, жаңағыдай ақпараттың барлығын сол жерден алыңыздар. Рахмет. Жасанды интеллект жайлы толық ақпарат аламын десеңіздер, тіркеліңіздер.